Бүгін Түпқараған ауданы Таушық ауылында Әбіш Кекілбаевтың 80 жылдығына орай әдеби шығармашылық кеш өтті. Шахта орта мектебінде Әбіш тану кабинеті ашылды. Ұлт руханиятының алып бәйтерегі Әбіш Кекілбаев тақырымында өткен кешке қатысып келген тілшіміз Әсем Сартбаеваның бейнематериалында. Биыл заманымыздың заңғар жазушысы Әбіш Кекілбайұлының туғанына 80 жыл. Түпқараған ауданы Таушық ауылына да 80 жыл. Дәл қазір мен осы Түпқараған ауданы Таушық ауылы шақта орта мектебіндемін. Бұл мектепте биыл өзінің 80 жылдығын атап өтеді. Дәл осы мектепте Әбіш Кекілбайұлы бірінші сыныпқа барған болса, 10-шы сыныпты аяқтап аттестатты да осы мектептен қолын алған. Осындай мерекелер аясында бүгін бұл мектепте Әбіштану арнайы кабинет ашылды. Мұндағы оқушылар арнайы факультатив сабақтар сонымен қатар тыс уақытында келіп, Әбіш Кекілбайұлының өмірбаянымен, шығармашылығымен терең танысуға мол мүмкіндік алады. Әбіштану кабинетінің ашылуына аудан әкімінің орынбасары, аудандық білім бөлімінің әкімшілік қызметкерлері және де аудан ауыл тұрғындары келді. Арнайы шақыртылған қонақтардың қатарында Әбіш Кекілбайұлының туған апасы Қаракөз Кекілбаева да бар. Кабинет филология ғылымдарының докторы Жанбибі Дүйсенбаева еңбектерінің негізінде жасақталған. Бұл кабинет ресми түрде ашылмаған менен 2009 жылдан бері өз жұмысын жасап келеді. Әбіш Кекілбайұлының кабинеті осы мектептің түлектерінің демеушілігі менен заманауи үлгіде жаңартылып, қайтадан жаңғыртылды. Біздің мектебімізде осы 5-ші сыныптарға факультатив енгізілді. Әбіш Кекілбайұлының шығармашылығын оқытуда. 5-ші сыныпта факультативте 15 оқушы бар. Жұрт Оксфорд пен Кембриджді табысты аяқтағандарына қандай масаттанса, біздер шақта орта мектебін бітіргенімізге сондай масаттанушы едік деп. Әбіш Кекілбайұлы айтқандай, бұл мектепте оқитын әрбір оқушы осы білім ордасында тәлім тәрбие алып жатқанын сондай мақтаныш етеді. Мен шақта орта мектебінде оқимын. 8-ші А сынып. Әбіш Кекілбаев, Әмин Тұяқов, Зейнолла Аушымбаев, Ғазат Қиынов. Осы мектепте оқыған, мен осы кісілермен мақтанамын. Мен осы шақта орта мектебінде оқығаныма қуанамын, себебі осы мектептен талай атақты адамдар шыққан. Әбіш Кекілбаев, Әмин Тұяқов сияқты атақты да аталарымыз, апаларымыз оқып шыққан. Және осы мектепті мен де осылай сол кісілер сияқты жақсы дәрежеге жеткізгім келеді. 80 жылдықтар тоғысында шақта орта мектебінде Әбіш Кекілбайұлына арналған әдеби шығармашылық кеш өтті. Оқушылар алып бәйтерек Әбіш ағаның шығармаларынан үзінділер оқып, сахналанған көрініс қойды. Сонымен қатар Әбіш Кекілбайұлының туған апасына аудан халқының атынан шапан жапты. Келген мына ардагерлер де, қонақтар да өте бір жақсы лебіздер айтып, халыққа біздің өзімізге жақсы бір әсер қалдырды. Біз тіпті әбекеңді танымайтын жерлеріміз бар екен, соны айтып жатыр. Енді әбекең біздің әбіш деген жақсы көрем дейді ғой өзі. Әбіш деген атты жақсы көрем, оның ішінде біздің әбіш десе соған марқаям дейді. Біздің әбішіміз енді қалған нелері, шығармалары, қалған істері, өнегелері бүкіл халқымызға үлгі болсын. Таушықта басталған бұл шаралар алдағы уақытта облыс орталығында кең ауқымда аталып өтеді. Әсем Сартбаева, Дзюльбай Нұрбай, Каспий ақпарат.